Ал оқушылар сұрақ. Ең кіші төрт таңбалына тұралы сан. Мың. Мың. Әрине мың. Дұрыс. Ал мың. Төрт таңбалы сан, натурал сандардың ең кішісі болады екен. Ал енді тағы да айтып көріңіздер. Ең үлкен алты таңбалы натурал сан. Ең үлкен алты таңбалы натурал сан. Дұрыс. 999999. Ал енді ең кіші сегіз таңбалы натурал сан. Кіші? Ең кіші сегіз таңбалы натурал сан. 9999. Ең кішісін сұрадым, ең кішісін. Ең үлкен емес. Так. Сегіз таңбалы са? Жүз миллион. Жүз миллион неше таңбасы бар? Он миллион. Он миллион. Дұрыс айтады. Он миллион болады екен. Яғни, 7, 0 және 1-ден тұрады. Барлығы 8 таңба. Ал енді не байқадыңыздар, надан? Ең кіші натурал сандарды жазған кезде, мысалға, ең кіші N таңбалы, 4 таңбалы, немесе 5 таңбалы кез келген сандарды жазған кезде, алдымен 1-ді жазып аламыз. Мысалға, 7 таңбалы санды жазу керек, алдымен 1-ді жазамыз, кейін 6 рет 0-ді. Артына тіркеп жазады екеніміз. Ал ең үлкенін жазған кезде тек қана 9 цифрын пайдаланады екеніміз. Мысалға, ең үлкен 10 таңбалы натурал сан деп сұраса, 10 рет 9-ды жазып шығамыз. Оны енді атау үшін жаңағыдай разряд кластарға бөліп алып, атауын атасаңыздар оңай болады. Ал демек, бұл түсінікті болды деп ойлаймын. Ал енді келесі тапсырма. Мен бірнеше тұжырымдама айтам. Тұжырымдама. Ал сіздер дұрыс немесе қате деп айтасыздар. Кез келген, әнімді кез келген деген сөз бұлай жазылады. Кез келген натурал санынан бірге кем натурал сан бар. Дұрыс па? Кез келген натурал санынан бірге кем натурал сан бар. Ой. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Демек, бірінші тұжырымдама дұрыс емес. Иә, дұрыс емес. Мынаны қате деп қояйық. Ал екінші тұжырымдама. Санның ең жоғарғы разряды кез келген цифрмен жазылады. Иә, дұрыс. Ең соңғы сан жоқ қой. Санның ең жоғарғы разряды кез келген цифрмен жазылады. Дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс ойлаймын. Дұрыс емес. Мен тек қана сіздерді қалай айттыңыздар, соны жазып берейін. Соңында дұрыс не қате екенін айтамын. Келесі, бірден өзге, әрбір натурал санынан бірге кем натурал сан бар. Дұрыс. Бірден өзге, әрбір натурал санынан бірге кем натурал сан бар. Демек, келесі дұрыс болды. Келесі, санның ең жоғарғы разряды 0-ден өзге цифрмен жазылады. 0-ден өзге. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Ағай, есіне алып. 0-ден өзге санмен жазылады дейді, дұрыс емес. Цифрмен жазылады. Яғни 0-ден басқа цифрмен жазылады. Иә, деп тұр. Ал бұл дұрыс емес па сонда? X қояйын ба? Дұрыс емес па? Дұрыс емес пе екен? Қысқарайтыр. Мақұл. Соңғы 5-ші тұжырымдамын айтам, кейін сіздерге әрқайсысын түсіндіремін. Қандай да бір разрядтың әрбір 10 бірлігі одан жоғарғы разрядтың бір бірлігін құрайды. Сөзбен айттым. Қандай да бір разрядтың әрбір 10 бірлігі одан жоғары разрядтың бір бірлігін құрайды. Дұрыс па? Дұрыс емес. Ол да дұрыс емес. Ал түсінуге былай қиындау сөйлем ғой, ә? Мағыл, әрқайсысын мен түсіндіремін. Ал енді кез келген натурал санынан бірге кем натурал сан бар. Оны дұрыс айттыңыздар. Ол дұрыс емес тұжырымдама. Кез келген натурал санынан бірге кем натурал сан жоқ, бар деген дұрыс емес. Яғни, бірден, мысалы, бір натурал сан. Бірден бірге кем натурал сан жоқ. Яғни, 0. Бірден бірге кем сан, ол 0. Ол натурал сан болып табылмайды. Демек, мынаны сіздер дұрыс белгіледіңіздер. Ал енді келесі. Санның ең жоғары разряды кез келген цифрмен жазылады. Мысалға, кез келген бір санды жазайық.
нан ең жоғары разряды, на бірлік ондық жүздік, бірлік мың, ондық мың. Ондық мың ең жоғары разряды болып тұр. Нольмен жазуға бола ма? Нольмен жазуға болмайды. Демек, кез келген цифрмен, ноль цифр, кез келген цифрмен жазуға болады деген ол? Қате. Қате. Сіздер бірақ дұрыс деп айттыңыздар. Бірден өзге, әрбір натурал саннан бірге кем натурал сан бар. Енді үш, на бірді толықтырады. Яғни бірден өзге, кез келген бірден басқа, қандай бір натурал санды алсаңыздар, одан бірге кем натурал сан табылады. Міндетті түрде табылады. Келесі, санның ең жоғары разряды нольден өзге цифрмен жазылады. Яғни екіні толықтырып тұр ол. Демек, нольден өзге цифрмен жазуға болады ең жоғары разрядын. Бірақ алдына нольді жазып қоюға болмайды. Ал енді соңғысы, ол сәл қиындау болуы мүмкін. Бірақ, яғни қандай бір разрядтың әрбір 11-лігі, яғни 11-лік бір ондыққа тең. Яғни бірліктен кейінгі разряд ондық қой. Аха. Ал енді 10 ондық, одан кейінгі келесі разряд жүздік қой. Бір жүздікке тең қой, иә? Осыны айтып тұр ғой. Қандай бір разрядтың әрбір 11-лігі одан жоғары разрядтың бір бірлігін құрайды. Тура осылай құрап тұр ғой. Бір разрядтың 11-лігі, ондық разрядтың бір бірлігін құрады. Демек, 11-лік бір ондық, 10 ондық бір жүздік, 10 жүздік бір мыңдық осылайша кете береді. Ал демек, түсінікті ғой бұл. Бұл ауызша орындалатын тапсырмалар. Енді мәтіндік тапсырма орындаймыз. Мынандай. Көп қабатты үйдегі пәтерлердің есіктерінің сыртындағы пәтер нөмірін көрсететін сан металл цифрлармен құрастырылады. Егер осы үйде 120 пәтер болса, барлық пәтерлер нөмірін көрсететін сандар неше металл цифрлардан құрастырылады. Бұл ұбытыда осындай есептер көп кездеседі. Тура осы есепте кездескен негізінде. Логикалық па бұл? Бүгінгі тағырыпқа қатысы бар. Натурал сандар. Цифр мен санның айырмашылығын білу керек. Енді ересетесіздер алдымен. Не туралы сөйлемді оқып көріп, не жайлы айтылып жатыр. Ал кішкене ойланып көріңіздер, дауысын өшіріп. Уақыт берейін, кейін кішкене былай сіздерге жолдама көрсетем қалай, жан басын бастау керек. Шешу жауап арқылы шығарайық дәптерге. Жауаптарына қарап па? Иә. Дәптерге жазастырмай или маған нұсқасын жауаптарын А, Б деп жазып берейін бе? Қайсы дұрыстап белгілейсіздер ма? Дәптерге жазып шығарыңыздар. Енді міндетті түрде дәптер арнау шарт емес. Енді дәптер бір дәптер арнасаңыздар әрине жақсы. Сол дәптерге жазып шығарыңыздар. Енді шартын оны жазудың қажеті жоқ. Қайтадан видеоны көріп, осы есеп кейін жазып алсаңыздар, уақыт жағынан ұтасыздар. Сондықтан шартын жазбай ақ қойыңыздар, тек қана шешуін жазыңыздар. Егер шарты қажет болса, кейін видеодан қарап жазып аласыздар. Ал кішкене уақыт берейін. Оқушылар, егер идея болса, айтсаңыздар болады.
Кімде идея бар? Жай ғана идея айтсаңыздар. Ары қарай. Жалғастырамыз. Немесе түсініксіз болса, мен бас жағын түсіндірейін. Бас жағын түсіндіріп жүресіз бе? Былай, есептің мағынасын түсіндіремін. Көп қабатты үйде, барлықтарыңыз енді оны білесіздер, көп қабатты үйде. Пәтерлердің есіктерінің сыртына металл цифрлардан құрастырылады олар, жапсырып қояды. Мысалға, 120-ға дейін, яғни 120 пәтер бар екен, бірден бастап, 120-ға дейін нөмірленіп шыққан. Яғни, 9, әр жағында 10, 11, осылай жек кетеп, 99, 100, 119, 120, осылайша жалғасып, 120-ға дейін барады. Ал яғни, бірінші пәтерден 9-ші пәтерге дейін, әр пәтердің есігін металл цифрдан нөмірлеп шығу үшін жалғыз ғана металл қажет болады екен. Яғни, жалғыз ғана сан. Ал енді 10-ші пәтерден 99-ші пәтерге дейін, пәтер нөмірлеп шығу үшін 2 цифр қажет болады. Ал 100-ші пәтерден 120-ші пәтерге дейін нөмірлеп шығу үшін әр пәтердің есігіне 3 цифрдан қажет болады екен. Барлығы неше цифр қолданылады? Осыларды неше металл цифр қажет болады? Барлығын жазып шығу үшін. Сол 1-ден 9-ға дейін, 1-ден 10-ға дейін, 2-ден. Осылайша санын да бұл керек. Дауыстарын өшіресіздер ма? Дауыстарын. Қажет кезде қосыңыздар. Ал... Ағыл оқушылары көп өп кейдірмей, тағы да бұлай. Сіздерге сұрақ қоям, сол сұраққа ғана жауап берсеңіздер болды. 1-ден 9-ға дейін. Неше пәтер бар? 9. 9 пәтер бар. Әрқайсына 1 цифрдан. 10-нан 99-ға дейін неше пәтер бар? 89. Ал енді одан шатаспау үшін, 1-ден 99-ға дейін неше пәтер бар? 1-ден 99-ға дейін неше пәтер? 99 пәтер бар. Соның алдында 9 пәтерді алып тастасаңыз, 10-нан 99-ға дейін 90 қалады. Барлығы қайтқан болсын кезде 99. Ал енді 100-ден 120-ға дейін неше пәтер бар? 10 табу үшін де тура жаңағыдай. 1-ден 120-ға дейін 120 пәтер бар. Ал алдында 99 алып тастайтын болсақ, 3 таңбалы санмен нөмірленетін, яғни 21 пәтер қалады. Яғни 120-дан 99 алып тастасы. Енді 9 пәтерді нөмірлеп шығу үшін жалғыз ғана металл цифр қажет. Ал 90 пәтерді нөмірлеп шығу үшін 2-ден қажет. Ал 21 пәтерді нөмірлеп шығу үшін 3-ден қажет. Металл цифр. Осыларды қосып шығамыз, бұл 9 қосылған 180, қосылған 63. Ал жауабы тең, қанша? 189. 252 болады. 190. 9-180, 63-тің қосындысы 252. Дұрыс ба? Демек, 252 металл цифр қажет болады екен. Яғни 252 металл цифрдан құрастырылады екен. Ал, келесі есеп. Келесі есеп.
А, бұл есепте... А, тағы да, екеу. Алмен біріншісін шығарамыз. 7315 санын берілген. Осы санды кем дегенде неше бірлікке азайтқанда жүздіктер, ондықтар, және бірліктер разрядтарындағы цифрлар өзгереді. Ал мынаны өзгер, жаңа мынау өзгеру қажет емес. Мыңдық разряд. Тек қана жүздік, ондық, бірлік. Ең кем дегенде. Неше бірлікке азайтқанда? Осы жүздік, ондық. 16 ма? Дұрыс, 16. Яғни, енді бірді азайтса, бірден... Үште өзгереді сонда. Науғаны өзгереді, мысалға, бірді, екіні, үшті, төртті, бесті азайтыған кезде. Енді алтын азайтыған кезде, ондық таңбада өзгереді, әне, ондық азыретті. Енді осылайша, 16 азайтыған кезде, үшеуі де өзгереді екен. Ал 15 азайтатын болсақ, жүздік өзгермей қалады. 16-ны азайтыған кезде, барлығы өзгереді, яғни 7299 болып өзгереді екен. Иә, 7299. Ал енді екіншісін шығарып көрейік. 6457 санына кем дегенде неше бірлік қосқанда бірлік, ондық, жүздік разрядындағы цифрлар өзгереді? 43. 43, дұрыс. Әрине 43. Ал 43-ке дейінгі сандарды қосатын болса, мынау жүздік өзгермей тұра береді. Ал 43-ті қосқан кезде жүздік те өзгереді, яғни 6500 болады. 6500. Үшеуі де өзгеріп тұр мұны. Шарт есептің шартына сәйкес. Дұрыс, өте жақсы. Келесі. Мына да есеп беріп тұр. Жанар, ең кіші екі таңбалы санға, ең үлкен үш таңбалы санды бірнеше рет қосты. Қосынды ең кіші бес таңбалы санға тең болды. Жанар, ең үлкен үш таңбалы санды неше рет қосты деп тұр. Ең кіші бес таңбалы. Алдымен есептің шартын толық түсініп, берілген шамаларды жазып алайық. Яғни? 10. Ең кіші 10 болса, ол әрине 10. Осы санға ең үлкен 3 таңбалы санды бірнеше рет қосты. 99. Бірнеше рет қосты. Яғни бірнеше рет дегенде орнына N рет қосты деп айтуға болады ғой, N рет. N рет қосты. Сонда қосында неге тең болды? 10 мыңға. 10 мыңға, яғни ең кіші 5 таңбалы саны натурал санға тең болды. Жанар, ең үлкен 3 таңбалы санын неше рет қосты? Яғни N-нің мәнін табу керек қой, ә? Аха. Ал қалай табамыз? 9 рет. 9 рет қосса кейін 10-ға 9 рет қосы шыға ма? Жоқ, қате. Әсіздерге бір подсказка болсын. Мысалға 2 қосу, 2 қосу, 2-ні. Көбейтумен ауыстырып қалай жазамыз? 2-нің 3-тәрі ажақ, 3-тәрі үстейін. 2 көбейтілген 3-тәрі жазамыз қой, ә? 1-дей қосылғыштардың қосындысын қалай жазуға болады? Көбейтінің түрінде жазуға болады. А, 99-99-ді көбейтеміз. Әне, N рет қосу деген сөз, ол N-ге көбейту деген сөз. Аха. Әне, 10-ға қосамыз, 999 N-ді. Ол тең болады 10 мың. Ал теңдеуді шешу керек. Қарапайым теңдеу. 999 N-ді табамыз. Әне, белгісіз бар 999. 10 мыңнан азайтамыз. 10 мың азайтамыз 10-ды. 10-ды. 999 N-ді тең, 10 мыңнан 10-ды азайтса. 10 шатсында. 9990. N тең 9990-ды. Бөлеміз 999-ға. N тең болады, 10 болады. Яғни 999-ды 10-ға көбейтсе. Демек, 10 рет қосты. Келесі есеп. Бұл сұрақ бар ма? Оқушылар сұрақ болса, сұраңыздар. Түсінбеген жері. Жоқ. Жақсы. Жақсы. Келесі. Мынандай есеп, тағы да бұл да ұбытыда көп кездесетін есептердің бірі. Кітап 3-ші бетінен бастап, 3 цифрмен нөмірленген.
кез-келген кітапты былай ашып қарасаңыздар, ол бірінші беттен емес, үшінші беттен бастап, үш цифрмен нөмірленеді. Кітаптың барлық беттері 1315 цифрмен нөмірленген. Кітаптың неше беті нөмірленген? Ал, міне, тест. Тексеріп көрсеңіздер де болады, жауаптарын орнына қойып. Қазір. Бұл бағана шығарған көп қабатты үй. Кері есеп болып тұр бұл. Ол есепте цифрлар санын табу қажет болса, а бұл есепте цифрлардың саны берілген, оның сандардың санын болу керек. Натурал сандардың санын. Мен 432 шыға ма? 432 ма? 432. Енді ол тексеріп көр, 432 бола ма? 432. Ал егер 432 болу үшін былай болады ғой, мысалы 3, 4, яғни 3-тен 9-ға дейін бір цифрмен, ар жағында 10-нан 99-ға дейін екі цифрмен, ар жағында 100-ден 432-ге дейін барады ғой, 432-ге дейін. Ал енді тексеріп көрейік. 3-тен 432-ге дейінгі натурал сандарды жазған кезде 1315 цифр қолданыла ма? Яғни барлығын жазу үшін 1315 цифр кете ма? Соны тексеріп көрейік. Ал 3-тен 9-ға дейін неше цифр? А неше сан бар алдымен? Неше сан бар? 3-тен 9-ға. 1-тен 9-ға дейін 9 сан бар. Ал алдындағы 2-ні алып тастаса, 9-дан 2-ні азайтамыз, 7. 7 сан бар. 7 ма? 10-нан 99-ға дейін? 90. 90 сан бар. А 100-ден 432-ге дейін? 432-ден? 333. 333 болады екен. Енді 7 санды жазуға әрғайсына 1 цифрдан. 90 санды жазуға әрғайсына. 90-ды 2-ге. 333-ті 3-ге көбейдем. 315 шығама тексеріп көрейік. 7 қосу 180. 180. 999 ба? 999. Енді шықпайтын көрініп тұр ғой, шықпайды екен. Екке аяқталмайтын көрініп тұр. Енді тағы да біреуін тексеріп көрсеңіздер болады, бірақ енді тексеріп көруге көп уақыт кетеді, шешу жолын білу керек қой, шешу жолын білген жақсы қой. Шешу жолы бай болады. 3-тен 9-ға дейін, 10-нан 99-ға дейін, 100-ден X-ға дейін. Енді X бізде 3 таңбалы сан екен, ол көрініп тұр. 1315 цифрға 4 таңбалы сан емес ол. Өз көрініп тұр. Енді 4 таңбалы сан болу үшін үлкен сан шығып келеді, цифрлар саны. Сондықтан X 3 таңбалы сан деп білеміз. Осылайша. Ал енді 3-тен 9-ға дейін. Жаңағыдай 7 сан бар. Әрғайсына 1 цифрдан кетеді. 10-нан 99-ға дейін. 90 сан бар. Әрғайсына 2 цифрдан кетеді. Енді 100-ден X-қа дейін неше сан бар? 100-ден X-қа дейін неше сан бар? 3 сан бар. 3 сан бар ма 100-ден X-қа дейін? Жоқ. Бағанда 432 болған кезде қалай таптық? 432-ден 99-ды азайтып таптық қой, Yeah. 333-ті. X-тен азайтамыз 99-ды. Алдындағы сандардың бәрін алып тастайтын болса, онда на келес сандары қалады ғой. X азайтылған 99. Енді 7 көбейтілген 1 қосылған, 90 көбейтілген 2 қосылған, X азайтылған 99, көбейтілген 3 тең 1315. 1315. Теңдерді шешу керек. 7 қосылған 180, қосылған 3 көбейтілген X азайтылған 99, тең 1315. Ал арғай жалғастырамыз. 3-ті көбейтілді. Жақшан ашудың қажет жоқ қой, жақшан ашпай ақ қой. Жақшан ашатын болса қайта ұзындау болып кетеді. 3 көбейтілген X азайтылған 99, тең 1315-тен азайтамыз. 7-мен
Ну, космос, я не... 187 азайтамыз. Енді на теңдерді шешу үшін, на теңдердің екі жағында 3-ке бөлейік. 1315, 3-ке бөліне ма тексерейік. 4, жоқ, 1315 бөлінбейді екен. Демек, азайту керек. 1315-тен 187 азайтамыз. Қанша? 1128. 1128, яғни 3 көбейтілген. X минус 99 тен, 1128 бөлі, ә? Ал... Енді 3-ке бөлеміз теңдіктің екі жағында. Яғни X азайтылған 99 табамыз, сол қанша болады? 1128 3-ке бөлсе, ал бөліңіздер. 376. 376, дұрыс. 376. Ал X неге тең? X тең. 376-ға 99-ды қосамыз. 475 болады ғой, ә? 475. Демек, бұл жауабы дұрыс екен. Енді 475 қайттан жаңағыдай тексеріп көрсеңіздер де бәрі бір шығады ол. Бірақ оқушылар тағы да бір есептің дайын формуласы бар. Бірақ формуланы сіздер оны формуланы дайын формула жаттап алғанын қажет жоқ. Ол формула естен шығып кетуі мүмкін. Шешу жолын білген дұрыс. Формуланы егер қажет болса, келесі сабақтарда сіздерге ол формуласында жазып беремін. Формуланы дайын формуланы қолданып та шығарып көресіздер. Бірақ негізінен формулаларды ол жаттау көп уақыт алады. Энергияны, көп энергияны қажет етеді. Сондықтан шешу жолын білсеңіздер, кез келген есебін шығара аласыздар. Ал енді формуланы жаттап алған оқушы, он формуланы қай есепке қолданатынын да кейде білмей қалуы мүмкін. Сондықтан шешу жолын білу керек. Ал жақсы, онда келесі есеп. Мынау жеке-жеке есеп, мынау. Бір болса, мынау 2. Натурал сандар қатарын жазғанда 1392 цифр жазылды. Натурал сандар қатарында ең соңы жазылған қандай сан деп сұрап тұр. Алдындағы есепте ұқсас. Екі ма? Ал. Ал, кішіне уақыт берем. Бұлай, дауысын өшіре тұрыңыздар. Жазып берейін жаңағыдай. Натурал сандар қатары жазылды. Бірден бастап жазылады ғой натурал сандар қатары. Осылай жазылды. Яғни X-ке дейін жазылды. Мынау ар жағында 10, 99, 100, ары қарай X-ке дейін жазылды. Натурал сандар қатары. Ал дедім, ең соңы жазылған сан X деп жаздым мен. Сол X неге тең? Алдында шығардық қой тұр осы есеп. Сіздер өрнегін шығару өрнегін, яғни теңдеуін қалай жазамыз, соны айтыңыздар. Бірден тоғызға дейін, неше сан бар? Оқушылар. Бірден тоғызға дейін. Ар жағында 10-нан 99-ға дейін неше сан бар? Тағы да уақыт берейін ба?
Ага, басна жетсем. Ау? То. Жасыз. То. Есілмей қалды. Қайттан айтшы. Басында жетсен ба ма? Өзін 90 ба? Жоқ, жоқ. Бірден басталады ғой, бірден. Бір натурал сандар қатары бірден басталады ғой. Бірден 9-ға дейін 9 сан бар. 10-нан 99-ға дейін неше сан бар? 90 сан бар. 99, 90. 90 сан бар. 100-ден X-ке дейін. X минус 100. X. 100 емес 99, ғой? 100 емес 99. Шатасын. X 99. Ал енді тек қана теңдеуін құру қалды. 9-ды 1-ге көбейтеміз, ол 9, 99-ды 2-ге көбейтеміз. 380. 3-ті көбейтеміз x минус 99-ға. Немесе x минус 99-ды 3-ге көбейтеміз. Ол тең болады 1392. Не, теңдеу, қарапайым теңдеу бұл. Қиын емес ол теңдеуді шешу. Алдымен көбейту орындалады. Яғни 90-ды 2-ге өте 180. 9-бен қосыңыз 189 қосылған, 3 көбейтілген. X минус 99 тең 1392. Ал енді мынау бізде белгісіз, яғни 3 еселенген X минус 99 ол бізде белгісіз, соны табу керек. 1392-ден азайтамыз 189-ды. 189. Ал азайтыңыздар. 1392-ден 189-ды азайтамыз. 1203. 1203 дұрыс. Яғни, 3 көбейтілген X азайтылған 99 тең, 1203. Ал енді X минус 99 табамыз. Жалғасы. X минус 99 табу үшін теңдіктің екі жағында 3-ке бөлеміз ол. Неге тең 1203-ті 3-ке бөлсе? 1309. Дұрыс, 401. Демек, X неге тең? Жалғасы. 401-ді 500. 500-ге тең. Демек, ең соңғы жазылған қандай сан екен? 500. 500 екен. 500. 500. Общий ма? 500 болады екен. 500. Ал. Енді келесі. Келесі есебін шығарып көріңіздер. Банкадағы су. Бұл есеп бойынша сұрақ жоқ қой, оқушылар. Сұрақ болса сұраңыздар. Жоқ сұрақ. Ал онда, бүгінгі соңғы есебіміз, осы есеп шығарыңыздар, уақытта осымен аяқталады. Екінші есеп. Банкадағы су бірде 4 бөтелкедегі суға тең. Бір бөтелкедегі су банкадағы судан 9 кесе кем, банкада неше кесе су бар? Дауыстарын. Дауысты үштейміз. Ал, оқушылар, бір минут уақыт қалды аяқталуына. Ал, сондықтан, на есепті былай түсіндірейін, кейін маған шығарып жібересіздер. Егер аяқтай алмай қалсақ, өздеріңіз аяқтап, скриншот жасап алсаңыздар болады. Ал, былайша, бір банкадағы.
X-Y деп алуға көпей, ағай? Дұрыс, болады, X-Y деп алуға болады. Банкадағы су бірдей 4 бөтелгедегі суға тең. Тең екен 4 бөтелгедегі су. Мына бөтелгелерді. Қойшы. Мына бөтелге. Яғни, банкадағы суды X деп алатын болсақ, бөтелгедегі су Y деп алайық. Қойшы. Яғни, X тең болып тұр 4 Y-ке. Енді бір бөтелгедегі су, бір бөтелгедегі су. Банкадағы суда 9 кесе.